Йоу, сәлем достар, сіздермен бірге блогер достар. Бүгін біз Elite Craft серверінде дамитын боламыз. Достар, осы сервер сіздерге ұнаса, әрине ойнасаңыздар болады менімен бірге. Достар, мен сіздерге бір нәрсе таныстырып кетейін. Бұл серверде осындай дүкендер болады. Бұл жерде әртүрлі заттар. Бұның бәрі ақшаға тұрады. Бірақ менде 1476 ақша, бірақ мен бит жаза аласыздар. Егер де зат тапқыларыңыз келсе, былай жазасыздар. Get start дейсіздер. Сіздерге тегінде осындай киімдер береді. Соны киіп аласыздар да. Автошахта мына жерде болады. Шахтаға бару үшін табличканы бас дейді. Міне осы жерде шахтада бәрі болады десең. Достар, лагать етіп жатса, кешіріңіздер. Менің телефоным қатады әрине. Мен жалғыз менің телефоным қатпайтын шығар енді. Достар, бұл серверде мен күнде ойнаймын. Осы сервер маған ұнайды дегендей. Шынымен де ұнайды маған бұл сервер. Бұл серверді мен алдынан бері ойнап қалғанмын. Тезірек жинап тастайық. Не? Кішкене ағаштар жинап тастайық. О, бізде уже достар, кирка жасағаннан соң кездесеміз. Так, достар, мен өзіме железный кирка жасап алдым. Енді алмас сындыра берсек болады. Достар, бұда заттарды зачарованный жасауға болады. Кирка бәрін зачарованный етуге болады. Достар, сіздер осы серверге кіріп ойнай берсеңіздер болады. Бұл серверді мен сіздерді кездестіріп қалуым да мүмкін. Иә, кездестіріп қалуым да мүмкін. Сосын біз ойнайтын боламыз. Так, достар, мен алмазик болып алдым Elite Craft серверінен. Уже бағанадан бері мен қырғын алмазды қаздым. Және менің мечім өте керемет. Қараңыздар, отбрасывание бәрі бар, және лугымда да бар. Достар, ұнаса лайк басайық. Серверде осылай дамиды, осы Elite Craft серверінде, бірақ мен кішкене ойнай тұрамын. Енді кішкене ойнай тұрайық. Бірақ бұда адам өлтіруге де болады, достар. Бұл серверде. Достар, егер де сіздерге зат керек болса, ана Эндер сундуктан ала берсеңіздер болатын. Анда да бір свет тұр, 2021 деген. Бірақ бұны мен емес, креативтер салған. Тоқта, менің алмазым неше мынау. Кейде қуып кетеді менің телефоным, сондай өзі. Егер сіздер былай жасаңыздар, креативтер игроктарға заттар беріп жатса, сразу бан беріңіздер или кию беріңіздер. Мен кию беретін шығармын. Егер де оларды кешіріп жүрсем, кешірем. Міне осындай, бұның бәрін креативтер салған. Ал создатель болса, білмеймін. Достар, егер сіздер адасып қалсаңыздар, бет жазасыздар. Спаун, спаун деп жазасыздар. И телепортация. Болды, келдік. Мұнда кілең алмаздиктер тұр. Мынау заттар ғой, мусордың заты ғой. И достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Иә, достар, ұнаса лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз, достар. Ал біздің видеомыз аяқталды. Давайте. Айтпақшы, серверге кіруді ұмытпаңыздар. Сіздерді күтіп аламын.